Орал қаласында да тамыз конференция өтті. Дәстүрлі іс-шараға Батыс Қазақстан облысының түпкір-түпкірінен білім беру саласының мамандары, мұғалімдер мен мектеп басшылығы, білім беру саласындағы сарапшылар мен өңір басшысы Нариман Төреғалиев қатысты. Педагогтар қауымы бас қосқан жиында елдің тұрақты дамуын қамтамасыз ету үшін білім және ғылым саласының негізгі басымдықтары талқыланып, жаңа оқу жылындағы міндеттер айтылды. Бүгінгі таңда Қазақстанда 7756 мектеп бар, 772 колледж және 1625 қосымша білім беру нысаны қызмет етеді. Жыл сайын оқу жылының басталуы қарсаңында республиканың барлық өңірлерінде тамыз конференциясы өтеді. Мұғалімдер үшін іс-шара әріптестерінің жетістіктері туралы білуге, білім берудің ең өзекті мәселелерін талқылауға мүмкіндік беретін үлкен пікірталас алаңына айналды. Бүгінгі таңда олардың саны өте көп. Қаржыландырудың жетіспеушілігі, интернеттің төмен жылдамдығы, құжаттаманы толтырудың үлкен көлемі және білікті мамандардың тапшылығы. Күнделікті ұстаздар дәптерге байланбайды. Мысалы, соткісінің планшетін немесе ноутбугын алып, тапсырманы тағайындайды, тапсырманы тексереді. Кітапты да өзімен тасудың қажет жоқ. Яғни, кітапты күнделігі де, күнделік кезеті де, презентациясы да, слайды бәрі сол бір платформада болады. Яғни, ұстаздардың жұмысын оңтайландырады. Жалпы қазір Қазақстанда білім сапасы анағұрлым жақсарып келеді, дейді мамандар. 1998 жылы халықаралық олимпиадалық қозғалыс рейтингінде Қазақстанның халықаралық пәндік олимпиадаларындағы позициясы 50-ші орында болса, 2022 жылы Қазақстан 123 қатысушы елдер арасында 19-ші орынды иеленді. Өңірімізде өтіп жатқан тамыз кеңесі өте ерекше деп айтуға болады. Себебі біздер үшін білім саласындағы басқару негіздері, соның ішінде әділетті Қазақстан, саналы сапалы білім, саналы ұрпақ, адал табысты ұлт тақырыбында өтіп жатыр. Негізгі проблемалардың бірі әлі күнге дейін оқушы орындарының жетіспеушілігі. Осы жылдың соңына дейін Қазақстанда 154 жаңа мектеп пайдалануға беріледі. Министрлік пен білім беру ұйымдарының жұмыс істеп тұрған мықты және тәжірибелі басшыларын болашақ бағдарламасы арқылы 3-6 айлық шетелдік тағылымдамаға жіберу жөнінде шаралар қабылдануда. Сондай-ақ негізгі міндеттердің бірі білім беру ұйымдарда қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Осы мақсатта білім беру объектілері ішкі істер органдарының жедел басқару орталықтарына қосылады. Мектептер лицензиялық күзетпен қамтамасыз етілуі тиіс. Айдана Каримова, Олег Писаренко, Нұрлан Шамгонов, ТДК, 42 телеарнасы.